ағашы америкадан шегі жапониядан көкшетаулық шебер домбыраны шетел материалдарынан жасайды осы кәсіпке 30 жылын арнаған маман ұлттық аспаптың технологиясы туралы айтып берді домбыраның қоңыр қай ұстаның қолынан шыққандан аңғартады самат қадыралин сонда сондай шыңдалған шебер нағыз ұлттық аспапты табу адамнан бөлек ағашын таңдауына да байланысты ал жасалу жолы жылға созылуы да мүмкін попробовал все и явр ямар... бәрін байқап көрдім шынар бубинга амарант венга ағаштарын ойдым қазір классикалық әдіске тоқтадым бұл қызыл шамшат америка жаңғағы бұлар қазақстанда жоқ алдыртамыз ғаламтор арқылы тапсырыс береміз міне әбін жаңғақ шамшат жеткізілді шегінің өзі жапониядан келеді шағын шеберханадан шыққан аспаптар шалғайларды шарылап жүр музыка мектептері колледж бен академияларда қолданады ағаштан түйін түюге ұста немерлерін баулайды бірі қашаса кішісі ойы өрнек бедерлейді уже очень көмектесіп жүргеніме ұзақ болды тапсырылған істі тиянақты орындауға тырысамын жарты жыл бұрын бір домбыра жасағанмын жалпы ағаштан түрлі бұйым жасай беремін домбыраның алты мың жылдық тарихы бар гиннес рекордтар кітабына енген киелі аспапты серік ету екінің бірінің қолынан келмейді сол сияқты ағашқа жан бітіріп үн қосу да нағыз ұстаның икеміне байланысты нысаналы ығыл әйгерім бегенова алмас сәдуақасов жібек жолы